Арқаның белгілі әншісі, Тәттімбет атындағы өнер колледжінің экс-директоры, марқұм Мейірхан Адамбековтың домбырасы Алматы қаласындағы мультимедиалық дәстүрлі музыка орталығына тапсырылды. Атаулы шараға Алматы қаласы мәдениет басқармасының басшысы Майлыбаев Ғани Айдарұлы, Мейірхан Адамбековтың ұлы Алданыш Адамбеков және марқұмның достары мен әртестері сонымен қатар шәкірттері қатысты. Салтанатты шараны Алматы қаласы мәдениет басқармасының басшысы Ғани Мырза ашып берді. Құрметті жиналған қауым, қадірменді қонақтар, Алматы қаласына, мәдениет пен өнердің астанасына қош келдіңіздер деген келіп отыр. Бұл бүгінгі бастама, өздеріңіз білесіздер, қала әкімінің тікелей қолдауымен ұйымдастырылып отыр. Бұл жерде сіздерге айтатын дүние бүгін тарихтың жаңа беттерін ашып жатырмыз. Тарихтың жаңа ұлдыларын ұрпақ санасына үлкен дүние қалдырып жатырмыз. Бүгінгі мынау шара тарих қойнауына үлкен әріптермен жазылатыны сөзсіз. Қонақтар қатарын Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Рымбала Кенжебалақызы толықтырды. Мейірхан Адамбековтың менің бір Алданыш Адамбековтың шәкірттерінің бірі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері дәстүрлі әнші Ардақ Исатаева ұстазы жайында естеліктермен бөлісіп, Біржан Салдың «Жонып алды» әнін тарту етті. Енді қайрат Мейірхан ағамыздың осындай жасалып жатқан іс-шарасы әрине мынау келер ұрпаққа кәдімгідей тәрбие өнеге деуге болады. Бұл кісінің домбырасымен жаңағы жастарымыз танысып қарап дегендей қаншама ұлы ұстаздардың міне домбырасы тұр. Әрине қазақ өнеріне қайырлы көңіл айтамын. Бүгін мен апайларды, Рымбала апайды, жақсы ет ағаларды, апаларды бірінші класс көріп отырамын. Мейірхан ағадан жатқаннан бері көңіл айтамын. Алла алдына жарылқасын, жатқан жер жайында болсын. Бүгінгі қазір орындалатын ән Мейірхан ағаның рухына бағышталады. Іс-шара ресми кезеңіне өтпес бұрын Алданыш Мырза сөз сөйлеп, әкесінің домбырасымен ән шырқады. Артында ән айтатын ұрпағы жоқ болғандықтан емес, я болмаса, шаң басып тұрып қалады ау немесе, сынып қалады ау деген оймен әке отырғаны жоқ. Көп қимастықпен әке отырмыз бұл домбыраны. Енді қысқаша бұл домбыра қарап отырсақ Асакар фабрикасында шыққан деп жазылған екен. Мына Рымбала апай айтады, бұл зауытта шыққан домбыра ма деп, бізде бізде қалып қастан ғой, магазинда шыққан домбыра және заказной домбыра деп. Енді бұл домбыраны сол 2000 жылдары әкенің қолына тигенде сыртында кішкене ғана жұқа ғана бір қаптамасы болды. Сол жерде Қазақстанға қырық жыл деген жазылумен болды.
Соған қарағанда бұл домбыраны 60 жылда шыққан болу керек. Әкеме ойлаймын бұл домбыраның жаңағы күйеуінің жаңағы көңілдігіне, ескілігіне, ағаштың әбден кепкендігіне қызыққан болар, өзі жеткеніл. Сол 2000 жылда қолына тиген кезде қаламыздағы Аман Сәдуақ Қасық деген домбыра жасаудың қас шебері, бүкіл домбыра конкурсының лауреаты сол кісіге реставрация жасатып, үнін әбден басқаша қылып шығарып, бастап 20 жылдай ән айтып берді. Енді сіздерге тағы да көптен көп алғыс айтамыз. Осындай игі шаралар бола берсін. Осындай қасиетті домбыра күнін қарсаңында жасап отырғандарыңыз сол сіздерге алғысымыз шексіз. Жаңа енді артында өнерден кендеместі деп айтып қалдым ғой, сол сөзінің айғағы ретінде Мейірхан Адамбековтің қолында тоғжаннан ұрпақтан жоқ емес деген дәлел ретінде рұқсат болса тапсырар алдында бір халық әнін ақбақайды айтып берсем. Маған бір айтқаны бар кезінде, мен небәрі 18 жасымда Францияға барып ән шырқадым деп, сол сөзінде олар басқа салада жүрсем де өнерді қатар алып жүргеніме жүруіме себеп болды деп ойлаймын. Мейірхан Адамбековтың домбырасы Алматы мультимедиалық дәстүрлі музыка орталығының экспозиция залына салтанатты түрде тапсырылды. Шара соңында Алданыш Мейірханұлы ұйымдастырушыларға алғысын білдіріп, әкесі туралы естеліктермен бөлісті. Алдымен сіздерге де рахмет, осындай Алматы қаласына, мәдениет орталығына шақырып, әкенің домбырасын қалдыртып атқанына осы музейге. Енді мен ойлаймын, жетістігі ол Қарағанды қаласындағы Тәттімбет атындағы өнер колледжі шаңырағы бар. Сол жерде соңғы жылдары сонда басшы болып істеді. Қаншама шәкірттер өтті. Мен ойлаймын, ең басты жетістіктері сол деп шәкірт тәрбиеленді. Қарағанды қаласында 4 жыл сайын өткізіліп отыратын, сонау 98 жылы басталған осы әкейдің бастамасыменен Жүсіпбек Елебековтің 4 жыл сайын өтетін дәстүрлі әншілер конкурсы өтіп тұрады. Сол жерден қаншама шәкірттер жан жақтан осы Қазақстан бойынша өздерін шыңдап, өздерінің өнерлерін ортаға салып сол конкурстан өтіп жүреді. Мен ойлаймын, ең басты жетістіктері осылар деп. Домбыра исі қазақ баласына қадірлі әрі қасиетті аспап. Бүгінде ұлттық өнерімізді дәріптеу, оған лайықты бағасын беру қарқынды түрде дамуда. Аталмыш іс-шараны осы бастамалардың бірі де, бірегейі де деп айта аламыз.
жаңалықтармен бөліскен Саяна Жолдас, жақсы хабармен қауышқанша.